Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Серіңкәз. Бүгін мен 1200 алмазға донат жасадым. Яғни, короче, мен достарыма подарка жібердім, өздерінің сұраған заттарын, осылардан құтылып алайыншы, құтылып алайыншы деп. Негізінде 1909 алмаз болып тұр. Сосын солай солай 800 алмаздай құртып тастадым достарыма. Короче, мен қазір өзімді киіндірем. Мен, короче, ойладым, осылай киіндірем деп. Короче, мен мынаны алам. Жоқ, скидка керек емес маған, скидка керек емес маған, мынау керек. Туф, олд болайын деп тұрмын ғой, олдтың олды болайын деп тұрмын ғой мен. Ей, бұл емес, бұл емес, мынау ғой. Туф, так, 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 аяғыма түседі, осы жерлерде тұрды. А, міне. А, жоқ, мынаны алайын ба, мынаны алайын ба, мынаны алайын ба? А, мынаны аламын деп жатыр едім ғой мен. Туф, достар, қалай мынау? Ема, так, достар. Tá sentindo a energia? Алам Алок. Tá sentindo a energia? Сендер айдиларыңды қалдырып, сөйтіп, короче, сөйтіңдер, сосын мен сендерге тегін Алок жіберем. Ё-моё! Tá sentindo a energia? Бұны тек бір сәтке ғана қолдана аласыңдар, походу. Иә, бір адамға қолдана аламын мен. Tá sentindo a energia? Сол біреуін таңдап аламын енді. Бір адам жазса, сол бір адамды таңдаймын. Короче, мен жасадым, болды. Tá sentindo a energia? Ойбай, достар, кешіріңдер. Короче, осы Алокты жіберемін мен. Давайте, достар, сіздермен Tá болған sentindo? мен, Сарам. Chegou a hora. Solta o som. Давайте, сен үшін бәрі. Chegou a hora. Solta o som. Сен ғой, ё, бәрін құртқан ақшаны. Chegou a hora. Solta o som. Давай, достар, короче, бірдеңе жазып отыр. Короче, давайте, пока. Chegou a hora. Пока. Solta o som.